Сіз осындай қолға мүлдем жабыспайтын қамыр көрдіңіз бе? Осы қамырмен пирожки жасасаңыз тіпті керемет болып шығады. Бүгін үйге сіңілім қонаққа келіп пирожки жегім келді дегенде, осы рецепт бірден ойыма түсіп, сіздермен де бөлісейін дедім. Ең алдымен начинкасын дайындадым, яғни капустаны турап алып, одан кейін қамырына кірістім. Барлық ингредиенттерін сіздерге де жазып қалдырдым. Барлығын чашаға салғаннан кейін Kenwood машинасында қамыр илейтін, яғни замес тесто деген программа бар. Соны таңдап, жақсылап иінін қандырып, қамырды илетіп алдым. Одан кейін расстойка тесто деген программаға қойып, қамыр өзі көтерілгенше начинкасын дайындадым, яғни пиязды қуырып, капустаны бұқтырып алдым. Қамыр көтерілгеннен кейін, ары қарай видеода көріп тұрғандарыңыздай, пирожкиді дайындап, қызып тұрған пеште пісіріп аламыз. Және де бір қызығы, мен пирожкидің бетіне жұмыртқа жаққан жоқпын, керісінше ыстық күйінде осылай сұйық май жақтым. Сонда да керемет болып шықты, міндетті түрде жасап көріңіз.